Шығыс Қазақстан облысында Арт Заман жобасы аясында отандық суретшілердің 59 картинасы сатып алынды. Жобаны іске асыруға 172 миллион теңге бөлінді. Ұлы дала палитрасы халықаралық пленерінің қорытындысы бойынша музей қорына 200-ден астам этюд тапсырылды. Шет елдің туристік операторлары үшін киелі орындар бойынша 23 жаңа туристік бағыт әзірленді. Шығыс Қазақстан облысының картасы бар қысқы және жазғы жол нұсқаулар жасалды. 2200 оқушы арнайы әзірленген бағыт бойынша облыстың киелі жерлеріне және Абай, Шәкәрім, Әуезов, Достоевский, Ивановтың өмірі және шығармашылығымен байланысты нысандарға барды. Жобаға 87 миллион теңге жұмсалды.